Жас жігітке кезіккен қария: «Балам, саған сұрағым бар, қалай ойлайсың, осы қарыз алған жақсы ма?» – депті. «Ата, қарыз қайға келеді?» – депті жігіт. «Дұрыс, балам, ақылың болса, қарыз алма, есіңде болсын. Ханнан қарыз алма, өтей алмасаң, басың кетеді. Байдан қарыз алма, малың кетеді. Досыңнан қарыз алма, берекең кетеді. Әйелден қарыз алма, өміріңді келеке етеді. Қарттан қарыз алма, алғаның көрге бірге кетеді. Көршіңнен қарыз алма, бала шағаң жылаумен өтеді. Қасыңнан қарыз алма, өтей алмасаң, үйің кетеді. Қарыз алсаң, қайтаруын біл, балам. Қарызды көп алған қайғырумен күнін өткізеді. Қарыз ол от, өшіре алмайсың», – депті қарт.